Қош иіс жұпардай аңқыған табиғат және сәл қалдықтар мен жуынды иісі мұрныңа келеді. Е, қазақстандықтардың табиғатта демалатын орнын осылайша сипаттауыңа тура келеді. Оның үстіне біздің азаматтар уақыт өткізу үшін ғана бармайды. Өздерінен соң бірнеше келі экологиялық лас қалдықтарды тастап кететіні баршамызға мәлім. Пакеттер, бөтелкелер, тіпті ескі аяқ киімдер. Міне, экотуризм сүйгіштер соңынан осындай қоқыстарды қалдырып кетеді. Және олардың көбісі шетел қонақтар емес, өзіміздің қазақстандықтар. Оған қарамастан демалушылар табиғи саябақтың бастықтары мен басқа да мемлекеттік органдарды кінәлайды. Дегенмен әр адам өзінен бастау керек. Қоқыс тастамаса табиғат та таза тұрады емес пе? Айтпақшы, шетел қонақтары жайында айта кетейік. 2011-2013 жылдар арасында Қазақстан саяхат пен туризмнің бәсекеге қабілеттілік индексі бойынша 88-ші орында алған. Демек, 5 баспалдаққа жоғары көтерілген. Дүниежүзілік экономикалық форумның сарапшылары баяндамада еліміздегі айналаны қоршаған орта жағдайының анағұрлым жақсарғанын атап өтті. Дегенмен, бұл жағдайымызды мінсіз деуге болмас, себебі тау-тау болып жиналған қоқыстар мен басқа да ластаушы қалдықтар шетелдіктерді әлі күнге дейін үркітеді. Ну, проблема есть в каждом городе, на самом деле. Надежда Ващенко, экоклуб және экобригада жобасының үйлестірушісі. Әр қалада осындай мәселе бар. Қоқыстар шашылып жатқан көшелер, бетінде қалдықтар қалқыған өзендер көп. Оған қоса өндірістік қалдықтар да өзен көлдер мен ауаны ластайды. Ұлттық саябақ әкімшілігінің есептеулері бойынша табиғи саябақтардағы қалдықтардың 90%-ға жуығын қазақстандық туристер және 10%-ын шетелдіктер қалдырады екен. Тиіссіз орынға бүгін тасталған қалдық сол қоқыс иесінің өмірінен де ұзақ өмір сүреді. Темекі қалдықтары 1-5 жылдың арасында шіріп кетеді. Алюминий банкілері жер бетінде 80 жылдан 100 жылға дейін жата береді. Табиғатта қалдырылған полиэтиленді пакеттер 1000 жылсыз ыдырамайды. Қоқыстардың ішінде ең ұзақ төзімдісі шыны бөтелкелер болып табылады. Олар жер бетінде миллиондаған жылға дейін сақталады. Мусор, оставленный туристами, может нанести вред, так скажем, разной категории. Дария Ғылымжанқызы, экоидея қоғамдық қоры жобасының менеджері. Туристер қалдырып кеткен қоқыстар әртүрлі санатта зиян келтіруі мүмкін. Егер органикалық заттар, алма тұқымы, жарсыз желінбеген бөлшке қалдырылған болса, бұл заттар қара шірікке айналып керісінше пайдасын тигізеді. Ал егер пакеттер мен бөтелкелер, консервы банкілер тасталынса, олар ұзаққа дейін жерде жата береді. Шіруі өте қиын. Ал шіріп ыдырағандары топыраққа айналып, одан олар суға барып қосылады. Сол суды біз ішеміз және сол топыраққа өсімдіктер егіліп жемісін жейміз. Біз төледік, әрі қарай сіздер тазалауларыңыз керек. Көптеген қазақстандықтар осындай пікірде. Бұлай кете берсе, қоқыстармен жылдар бойы күресуге тура келеді. Жалғыз амал бар. Ол кейбір азаматтарды тазалыққа үйрету үшін айыппұл салу керек дейді мамандар. Бірақ осы айыппұлдарды жазатын ешкім жоқ. Әуел бастан осы тәртіпсіздікті қадағалайтын адамдар керек. Жасыл патрульдер қызметке қосылуы шарт. Әсіресе демалыс күндері, мереке күндері бақылауды қатаңдату керек. Демек, демалушылар көп, халық нығыз орналасқан жерлерді назарға алған жөн. Егер сіз үйіңіздің терезесінен немесе қоғамдық орындарда қағаз, бөтелке әлде темекі қалдықтарын тастайтын болсаңыз, сізді ұсақ бұзақылық жасады деп айыптауы мүмкін. Мұндай әрекетті тек әкімшілік сот жазалайды, ал полиция бар болғаны тәртіп бұзушылық дәлелін жазып алады да істі жоғары инстанцияға береді. Дей тұрғанмен заңгерлер мұндай амалды жеткіліксіз және әкімшілік кодекске толықтырулар енгізу керек деп есептейді. Ал дәлірек айтсақ, бұзушылыққа және жазалау шараларына салынатын айыппұл сомалары жазылатын тармақтар қосылуға жет. Жақыппай Достай, география ғылымдарының докторы. Барған. Біздің бұрынғы советский. Жаңағы мусор тастаған, жаңағы қорапқа емес, мимі қасына. Полицейский сразу 2,5 мың доллардан жаңағы шырап салған. Не қалады? Еш оқ тастамайды, 2 мың доллар. Сондықтан біздерде ол мәселе, тағы да не дейді, полицейскийлер мен жаңағы ұрысуға барады, төбелесуге барады, жаңағы сен неғып маған жығыласың деп. Оның себебі оның істейін десе, оның заң жоқ. Но без контролирующего органа, штрафы кто будет собирать? Кто будет назначать эти штрафы?
То есть, ну, пока вот, вот этот вариант очень, ну, очень тонкий вот этот момент, потому что на участковых вешать эти штрафы, чтобы они, ну, назначали эти штрафы, на КСК, то есть, ну, нужно какое-то отдельное подразделение, там, вот, как я говорила, экопатруль какой-то, экологическая полиция, экологический надзор, который бы вот за этим следил. Адам баласының қоқыстық жәшігінде экологиялық зиянсыз қоқыстар көп. Демек 29%-ды құрайды. Қалдықтардың төрттен бір бөлігі қатырма қағаздар мен жай қағаздар. 13%-ын әйнектер, 11%-ын пластикалық заттар, ал 4%-ы металдардан тұрады. Тек жазғы маусымның өзінде ұлттық саябақ әкімшілігі 40 тонна қоқыс шығарады. Қоқыстар далада емес, адамдардың бастарында, деп профессор Преображенский айтып еді. Енді бұл сөйлем бүгіннің сұрағына айналды. Себебі қай жақ бүлініп, ластанып жатқанын бірден байқай алмайсың. У нас есть такой минус. Бізде бір кемшілік бар. Ол қоқыс мактарының аздығы. Яғни адам оларды көрмейді, сосын далаға тастай беруге болады екен ғой деп ойлайды. Сондықтан да өзен жағасында немесе ағаштардың түбіне және тағы да басқа жерлерге тастап кетеді. Менің ойымша, бұл мәселеге тек демалуға келген адамдарға ғана емес, қоқыс тастайтын мактары жоқ ұлттық саябақтар да кінәлі. Самих национальных парков. Табиғи саябақтарға шығу бағасын қымбаттатса, тасталынатын қоқыстар саны да азаяды деген пікірлер де бар. Поднимать цену на вход в парках не стоит. Ұлттық саябаққа кіру бағасын жоғарылатудың қажеті жоқ, себебі адамдар ақшаларының қайда кетіп жатқанын, не үшін төлеп жатқанын түсінбейді. 400 теңгеге жоқ төлейді, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Мен саябақтарда еш өзгерісті байқамадым. Санасы бар адамдар қоқыс жәшігіне апарып тастайды, ал басқалары далаға лақтыра салады. Также его бросают. Қоқыстар алтын үйге айналуы мүмкін. Ақшта қатты қалдықтардан сұрыпталып алынған металдар ұлттық қажеттіліктерді қамтамасыз етеді екен. Мысалы, темір 7%-ын, алюминий 8%-ын, қалайы 19%-ын қамтамасыз етеді. Қоғамшылдар азаматтарға табиғатты бағалауға үйретуді шешті. Мысалы, мынадай табиғи саябақтарды қазақстандықтарға қалай экологияны аялау керек және оның жақсаруына қандай күш салу керектігін түсіндірмекші. Белсенділер ішінен Олег Новиковтың айтуынша, еліміз бойынша 4 жыл ішінде олар 6,5 мың ағаш отырғызған екен. На примере этого парка мы обучили около 3500 людей, как правильно сажать деревья. Олег Новиков, «Посади дерево» KZ Республикалық қоғамдық бірлестігінің жетекшісі. Мысалы, мұна саябақ арқылы 3,5 мың адамды ағаштарда қалай отырғызу керек екендігін оқыттық. Демек, мұндай білім беру бағдарламалары үнемі жүргізіліп тұрады. Табиғи саябақтың ерекшелігі сол, ол жабайы орманға ұқсас келеді. Себебі ол жақта асфальт, отыратын орындықтар жоқ. Оның орнына ағаш түбірін, томарларды пайдаланады. Адамдарға ол қатты ұнайды. Көгалдандыру және экологияны жақсарту жұмыстары елеусіз қалған мамандарсыз еш мәні жоқ. Я хочу сказать, что специалистов в области... Менің ойымша, біздің Қазақстанда экология саласындағы мамандар жеткілікті. Тек олардың жұмысы көпшілік қауымға белгісіз. Неге екенін қайдам? Өзіміздің емес, швейцариялық мамандарды шақырғанды жөн көреміз. Экология мәдениетін өсіп келе жатқан ұрпаққа қазірден бастап дағдыландыру керек деп кеңес береді мамандар. Оқыту пәндерін балабақшадан бастап енгізу керек. Сонда ғана ұлттық табиғи саябақтар мен қала көшелерінде қоқыстар саны азаяды. Сондықтан нәрселердің барлығы бұл мектептерден бастап тәрбие, мынау телевидение, журналистика, солардың барлығын тәрбие жұмыстары жағындағы мынау мәселе келгеннен кейін, ал екінші мәселе сол жиналған мәселелер, жаңағы қоқыстар жинау, соларды өңдеу. Мемлекетке пайда келтіру, табиғи ресурстарды үнемдеу. Қазақстандықтарды тазалыққа үйретуге болады, дейді қоғамшылдар. Қазірдің өзінде мектептер мен жоғарғы оқу орындарында түрлі экологиялық акциялар жүргізілуде. Ірі компанияларда осы іс-шараға белсенді түрде атсалысып, үкіметтік емес ұйымдардың төрағаларымен бірігіп көшеттер сатып алып, қала саябақтарына егуде.